Шетелде білімін жетілдіріп жүрген жастар көп. Әлемнің озық жоғары оқу орындары көкжиегін кеңейткен студенттердің алды қазір сол білімдерін оқуда кәдеге асырып жүр. Сондай жастың бірі Ұлжан Махамбет қыза. Оның пікірінше АқШ, Малайзия, Европа елдерінде академиялық ұтқырлықпен әлемдегі ең мықты университетте оқып, тәжірибемен білімді алмасып, жаһандық көзқарасын қалыптастыруға болады. Адамзат бейгін білекпен емес, білімен бағындыратын заман. Академиялық ұтқырлық арқылы өзге елде өз біліміңізді жетілдіре аласыз. Бұндай мүмкіндікті қалт жібермей, алдына мақсат қойған студенттің бірі Ұлжан Мұхамбет қыза. Ол біліктілігін арттырып, IELTS тапсырып, Америкадағы ең белді университеттің бірінде оқып келген. Мен кішкентай кезімнен шетелде оқуды армандадым. Ел көріп, себебі ағылшын тілін тоже оқығанмын. Бірақ атанам жібермеген соң осы Атырау қаласына түстім. Мен түспей жатып, уже білдім біздің университетте академиялық ұтқырлық программыз бар екенін, сұрап білдім, соған мен дайындалам деп уже түспей жатып шешім қабылдадым. Бірінші курста мен IELTS экзаменін тапсырдым ағылшыннан, және де программа басталды деген кезде мен бірінші болып тапсырып, уже IELTS сертификатын тапсырып, GPA-ім өте жоғары болды. Сол үшін мен ешқандай проблемасыз өтіп, сөйтіп шешім қабылдадым. Ұлжан Мұхамбет қызы Колорадо Таукен мектебі инженерлік және қолданбалы ғылымдар бойынша қоғамдық ғылыми зерттеу институтында мұнай құбырларын жобалау және пайдалану мамандығы бойынша білім алған. Ол ақыштағы мемлекеттік университеттер арасында өте жоғары рейтингке ие. Айтуынша, ол жерде жеке Эдгар Кинші бар. Эдгар жерасты зертханасы табиғи ресурстарды іздеу, игеру және өңдеу бойынша практикалық сабақтарды жоғары деңгейде өткізеді екен. Оған мұндай ерекшелік зерттеу және білім беру бағдарламаларын белсенді түрде жүргізеді. Ол бұл мүмкіндікті қалт жібермегеніне қуанышты. Мен өзімнің университетіме және Қазақстан Республикасына осындай мүмкіндік бергеніне өте алғысым шексіз. Себебі біздің университет бізге финансирование көмек берді. Мысалы, себебі ол өте қымбатшылық ояқта, барып келу, мысалы, тұру, сонымен көмектесті. Сабақтан бөлек мен өте үлкен тәжірибе жинадым, өмірлік, мысалы, өзімен өзін тұру, өзінге өзін ие болып, жаңа адамдармен танысып, мысалы, сол жақтан маған өте ұнады. Және де мен көп қалаларға қыдырып барғам. Осы жақта жүргенде, мысалы, Калифорния штатына Сан-Диегоға барып, бір өмірімде бірінші рет океан көрдім. Бізде Қазақстанда енді граница жоқ қой океанмен. Сол өте керемет маған опыт болды. Өңірдегі жоғары оқу орындары халықаралық байланыстарды дамыту мақсатында жұмыстар жүргізіп келеді. Жыл сайын академиялық ұтқырлықпен оқу, шетелдік профессорлармен тәжірибе алмасу сынды жұмыстар республикалық бюджеттен қамтылады. Америка құрама штаттарына біз студентіміз GPA 7.5 болу керек. Мұхамбет қызы Ұлжан деген студентіміз жібердік. Colorado School of Mines деп айтамыз, немесе Colorado Таукен университеті. Ол университетте студентіміз бір семестр оқып, өзінің білімін көрсетіп, ожақтан көп нәрселер үйреніп келді. Академиялық ұтқырлықтың бір жақсы жері, бұл студенттерге көп деген мүмкіндіктер береді. Ол басқа елдің мәдениетін көреді, білім саласын үйренеді, өзімінің білімін жетілдіреді, ағылшын тілін деңгейін жақсартады. Бұл деген өте үлкен көмек деп ойлаймын мемлекет тарапынан біздің студенттерімізге. Ұлжанның ендігі мақсаты шетелден алып келген тәжірибесін біліммен ұштастыру. Кейін жоғары оқу орында үздік тәмамдаған соң мамандығы бойынша шетелде қызмет етсем дейді. Раушан Нұрболат, Жарылғаш Алғасов, жаңалық қызметі.